Айя-София мешітінің ішіндеміз. Анау тұрған есіктен 1453 жылы Фатих Султан кірген екен. Бұл жерде балалар мен әйелдер отырған, ешкімге тиіспеген, өлтірмейміз, қорықпаңдар енді өмірлерің маған аманат деген. Сонымен қоса мен жалғыз емес, мен жақта 4 әпкемді алып келдім. Біріншісі осы кісі, екіншісі міне Гүлім деген қыздарыңыз. Сон үшіншісі қайда? Майкл Джексон қалпағымен жүрген осы кісі, атыңызды ұмытып қалдыңыз ба? Гауһар, бұл кісімен бүгін танысып едім. Төртінші кісіміз міне, бұл кісілердің бәрі мектеп және колледждің директорлары. Одан кейін қасымда досым бар, Фатих Бичер деген. Бұл жігітке де рахмет айтамын, бір жағыма шығып жүр, осының көлігімен жүрміз. Бір шейлер аңлатсана Айя-Софияға ілгілі. Айя-София имамы Camii 1453 yılında Fatih'in İstanbul'u fethetmesiyle beraber Türk kılıcıyla Türk toprağına dahil edilmiştir. Burada insanlar üç büyük din barış ve mutluluk içinde yaşayıp kaderlerini birbirlerine bağlayıp burada bir medeniyeti devam ettirmişlerdir. Мен жаңа айтқан дүниелерді айтты, одан кейін үш діннің бірлескен жері деді. Айналаны көрсетейін, мына қабырғаларды христиандар жасаған дейді, төбесіндегі нәрселер біраз өзгерген. Енді көп информация бар, әзірге осы кездесеміз.